Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Аймақтың айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Қазақ зираты жекенің қолына өтті деп шулаған доскейліктердің тен жартысы ауыз суға жарымай отыр. Қарағандының іргесінде болса да шұрық тесік жолдармен қаңырап жатқан үйлері жүйкемізді жұқартты дейді. Қарағандыда өтіп жатқан Серік Ахметовке қатысты сот отырысында экс-премьердің ұлы Данияр Ахметовтің жолдасын жауап алынды. Жанар Сқабдолдаев елордадағы Сталицинг сауда үйін басқарған еді. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына 5 миллионға жуық айыппұл салынды. Ірі кәсіпорын тауар тасымалдаушы Оқжетпе жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 1300 тонна жанар жағармай мен дизель отынын сатып, миллиондаған қаржысын үкіметтен жасырып қалған. Қазақ зираты жекенің қолына өтті деп шулаған доскейліктердің тен жартысы ауыз суға жарымай отыр. Қаланың іргесінде болса да шұрық тесік жолдармен қаңырап жатқан үйлері жүйкемізді жұқартты дейді. Қоқыстан көзіміз ашылмай мемлекеттік бағдарламалардың бірі де маңайымыздан өтпейді деп қапалы жұрт. Тұрғындардың назын әріптесім Гүлназия Мерханқызы тыңдап қайтқан еді. Дөскейлік тұрғын Кәкім Ақсақал тіршілік нәрін осы құдықтан тасиды. Таза болса көнер едім, ащы және лас дейді. Бірнеше жыл бұрын бюджеттен қаржы қаралып ауылға құбыр тартылған, бірақ екі көшеге жетпепті. Соның кесірінен бейнетінің зейнетін көрер шағында қариялар шелек көтеріп ауыз су үшін кезекке тұруға мәжбүр. Құдықтан түсеміз, ащы болсын, не істейміз, басқа шама жоқ. Өзі қатыға шалып, енді бір барып басқа жерде су әкелуге шамамыз келмейді, балалардың бәрі қалада. Тіршілік нәрінің тапшылығынан бөлек доскейліктер түзу жолға жарымай отыр. Қаңыраған үйлерде ауылдың көркін бұзып, қаңғыбастардың панасына айналған көрінеді. Қоқысы тазармай көркейудің орнына құрдымға кетіп барамыз дейді жұрт. Ал ауылдың әкімі болса тіпті елге есеп те бермейді сөздерінше. Не батыр, халықты жинан көрек, не істейік, бүйтейік па, сөйтейік, парадық жасаймын, ондай жоқ бізде. Өздер сами себе хозяин болған кісі. Ал 4000 халыққа 3 жылдан бері бас көз болып отырған әкім ауыз суға да жолға да мемлекеттен қаржы бөлінбей жатыр деп ақталды. Өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша тек ауылдағы жалғыз мектепке жасыл алаң тұрғызылып жатқан көрінеді. Ал қаңыраған үйлер жеке меншіктің иелігінде болған соң жөндеуге қауқарым жоқ дейді. Әр үйде 30-40-60 пәтерден. Соның бәрін әрбір пәтерді сот арқылы әрбір пәтерге жеке-жеке жаңағыдай өтініш беріліп, сотқа өтініш беріліп, оның бәрі сотпен, соттың шешімімен бізге экономикалық меншікке қабылдап жатырмыз. Содан кейін бәрі қабылдап болғаннан кейін біз оны жаңағыдай мемлекеттік бағдарламалардың бірімен жаңағыдай қалпына келтіріп, халықтың игілігіне береміз бе деген ойдамыз. Ауылдағы бар жоқшылықты уақыт еншісіне тапсырған әкім жоспар бойынша атқарған тіршіліктерін тізбектеді, бірақ оның бірі де біздің кәдемізге жарамай тұр дейді халық. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда өтіп жатқан Серік Ахметовке қатысты сот отырысында экс-премьердің ұлы Данияр Ахметовтың жолдасынан жауап алынды. Жанар Сқабдолдаев елордадағы Сталицинг сауда үйін басқарған еді. Бұрынғы қорғаныс министрінің ұлы Данияр Ахметовпен бірге жұмыс істеген Жанар Сқабдолдаевтан жауап 3 сағат бойы алынды. Жарық шамдарын тіреуіштерін ауыстырумен айналысқан Сталицинг сауда үйінің жетекшісі Горсвет мемлекеттік мекемесімен келісім шартының жасалғандығын айтты. Айтуынша, Қарағандының 4 көшесінде жарық шамдар тіреуіштерін жаңартуға 127 миллион теңге бөлініпті. Сонымен бірге куәгер қаржы полиция қызметкерлерінің өзіне қысым жасағанын айтты. Тіпті тәртіп сақшылары Жанар Сқабдолдаевты ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшесі деп жазаға тартамыз деп қорқытыпты дейді. Бірақ қаржы полицейлерінің қоқан-лоқы жасаған тергеушілерге айтпапты. Сот басталғанша үндемей қояйын дедім, өйткені қорықтым. Олар үйіме бірнеше рет келіп, анама өздерін басқа мекеменің қызметкерлеріміз деп таныстырған. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына 5 миллионға жуық айыппұл салынды. Ірі кәсіпорын тауар тасымалдаушы Оқжетпе жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 1300 тонна жанар жағармай мен дизельді отын сатып, миллиондаған қаржысын үкіметтен жасырып қалған. Бірақ бұл ісін өздері заңсыз демейді. Транспорттардың барлығын өз меншігіміз деген айымты түбіртек беріп, тіркеуге міндеттемеспіз дейді. Былтырған үкіметке 2 миллион теңгедей айыппұл төлеген Арселор биыл тағы 5 миллион теңгеге жоқ қаржысынан айырылғалы тұр. 141 миллионға олжалы болған кәсіпорынға биліктен кірісін жасырды деген айып тағылды. Мемлекеттік кіріс басқармасының қара тізіміне еніп, әкімшілік сот тапқан пайдасымен қоса айыппұлды төлеуге міндеттеп отыр. Әлі заң күшіне енбеген қаулымен кәсіпорын өкілдері келіспейді. Өйткені 1300 тонна жанар жағармай мен дизельді отын келісім шарты негізінде Оқжетпе жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тасымалдап отырылыпты.
сату кезінде шот фактураны бекітілмегендіктен арселордықтар барлық транспорт пен бензин өзіміздікі деп ақталды. Можете спросить, если вы не виноват. Біз қаулымен келіспейміз. Заңгеріміз апелляцияға беруге құжат әзірлеп жатыр. Заңсыз тәркіленіп, заңсыз айыппұл салды. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин. А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қаламызда көкөніс өнімдерінің бағасы арзандап, тұрмыстық техника қымбаттап жатыр. Шенеуніктердің берген мәліметтері бойынша жанар жағармай бағасы қымбаттаса да, көлік тасымалдаушы билет құны сол қалпы қалып отыр. Ал азық түлік тауар бағасы көтерілген жағдайда біз интервенция жасауға әзірміз, дейді әкімшілік өкілдері. Қарағанды жұртшылығы үшін жағымды жаңалықты әкімшілікте жария етті. Шенеуніктердің бас қосқан мәжілісінде бақша дақылдары мен қант бағасының түскені мәлім болды. Десек те, қуануға әлі ертерек, себебі әлеуметтік маңызы бар басқа да тауарлардың бағасы көтерілуі мүмкін. Мотор майының бағасы 9-дан 16%-ға дейін қымбаттады. Тоқыма жіптерге деген сұраныстың артуына байланысты, оның да бағасы 9-дан 10%-ға дейін көтерілді. Ал тарифтер мен ақылы қызметтерге төленетін сома 1-3% жоғарылаған. Бұл республика бойынша көрсеткіштердің алдыңғы қатарында тұр. Әрбір сенбі сайын ұйымдастырылатын жәрменке бағасы ғана халықтың қалтасын қақпауда. Бұл үшін әрдайым тұрақты түрде жұмыстар жасалынып, атқарылған істер үнемі қадағаланып отырылады, дейді мамандар. Бүгінгі таңда дүкенде сатылатын қарақұмық, шекер, күріш және басқа да бакалея өнімдерінің 570 тоннасы қоймада сақтаулы тұр. Аталмыш өнімдердің бағасы қымбаттаған жағдайда интервенция жүргіземіз. Аудандар мен қала әкімдерінің жұмыстарына қатысты істерді қарастыратын боламыз. Азық-түлік тауарларына деген баға үнемі назарымызда болады. Тамыз айындағы тұтынушылардың баға индексі өткен жылмен салыстырғанда 101.9% құраған. Осылайша республикалық көрсеткіш бойынша 5-ші орыннан бір-ақ шыққан. Десе де жолаушыларды тасымалдайтын қала аралық көлік қатынастарының бағасы сол күйінде қалып отыр, дейді басшылық мамандары. Айтуларынша, алыс жақын шетелдерге ұшатын ұшақ билетінің құны да еш өзгермеген. Жол жүру билет құны өзгеріссіз қалады. Халықаралық тұрақты қатынастар, Қарағанды Новосібір, Қарағанды Грозный және тағы басқа бағыттарға ұшу билетінің бағасы еш өзгеріссіз. Біз қазір басшылық өкілдерімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз, бірақ алдағы уақытта түзетулер енгізілуі мүмкін. Сондай-ақ облысымызда дәрі-дәрмек бағасы да тұрақты болмақ. Тек сырттан тасымалданатын өнімдердің бағасы ғана жоғарыламақ. Бұл айтпаса да белгілі жайт. Дегенмен де отандық тауар өндірушілердің баға жанып, өз өнімдерін үлкен сұранысқа ие бола алатындай жағдай туындап отыр. Ескертіп қояйын, мен бұл жұмыстарды өз қадағалауым аламын. Себебі әрқайсымыз өз секторымыз бойынша жұмыс істеген кезде ғана дұрыс нәтиже көрсетіледі. Осы және басқа да жайттарды талқылаудан өткізген аймақ басшысы қала және аудан әкімдері мен басқарма басшыларына баға индексі бойынша бірнеше міндеттер мен тапсырмаларды жүктеді. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы өткен жексенбіде Қазақстан Республикасы Орыс православия шіркеуінің митрополиттік округының басшысы Александрды қабылдады. Православ шіркеуінің қызметкері өзінің кеңесшілер астанасына келген сапарын облыс әкімімен кездесуден бастады. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков пен шіркеу қызметкері Александрдың кездесуі ресми емес жағдайда өтті. Дін қызметкері еліміздің басқа да аймақтарына сапары жайлы баяндай келе, еліміз бойынша атаулы мерекелермен құттықтауды да ұмытпады. Біз Қарағанды қаласына шіркеулік қызмет бойынша келіп отырмыз. Князь Владимирдің крестіне келдік. Бұл өте керемет таңдау жасаған князь. Ол тарихи таңдау жасады. Қазір біздің оқыған мамандарымыздың айтуынша, бұл христиан дінін қабылдаудағы заманауи таңдау. Өз кезегінде өңір басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков қазақ жерінде ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан мәдениет пен діндер арасының татулығын атап өтті. Конституцияда жазылғандай, біздің елімізде толеранттылық, діни сенімділік бір жолға қойылған. Тұрақтылық пен бейбітшілік, дінаралық келісім міне біздің басты мақсатымыз. Облыс басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков пен митрополит Александрдың кездесуі барысында достық қарым-қатынас ретінде бір-біріне тарихи кітаптарды тарту етіп, естелікке суретке түсті. Айта кету керек, бұл дін қызметкерінің кеншілер астанасына келген алғашқы сапары емес. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қаламыздағы вагонның көшесіндегі үш үй қыста жылусыз қалуы мүмкін. Бұл ғимараттар жылу электр орталығына қосылмағандықтан мұнда жеке жылыту қазандығы орнатылған. Дегенмен мамандар жылыту қазандығы тозғандығын айтады, ал көпшілік былтырғы қарыздарын әлі де толық төлемеген көрінеді. Топить наши все три дома, мы вообще будем в жаре сидеть все вместе. В итоге мы два года сидим практически не на этом котле, а на своем старом. Жеке жылыту қазандығына вагонный көшесіндегі үш үй қосылған. Әрқайсысы үш қабаттан тұратын 24 пәтерлі ғимаратта 72 отбасы тұрады. Аталмыш үйлерге қарайтын комфорт пәтер иелері кооперативінің жетекшісі 2 жыл бұрын көшіп кеткен. Жаңа басшы сайланбағандықтан тұрғындар қызмет ақысын төлеуден жалтара бастаған. Жылыту қазандығы болса жаңартылуды талап етеді. Бұл мәселені шешу үшін көпшілік бірігіп ақша жинау керек. Тұрғындар болса бұндай мәселеде ауыздары күйгендігін айтады. Үш жыл бұрын жұмыс істейді деп әкелген жылыту қазандықтары істен шығып қалды. Енді біз қалтамыздан қаржы шығарып жаңадан орнатқанмен оған кім кепілдік береді? Жөндеуге ешкім келмейді, сонда біз тағы екі ортада қаламыз ғой. Өткен жылы жеке пәтер иелері кооперативінің есепшісі тұрғындардың 100 мың теңгеден астам қарызын сот арқылы алған. Биылғы жылғы қарызда 340 мың теңгеден асып отыр. Ең көп борышкердің қарызы 60 мың теңгені құрайды. Былтыр қыста тұрғындардың баспанасы жылы болған. Тек көктемде халық ақша төлемей қойып, от жағушы мен көмірге қаржы болмағандықтан үйлер суық болды дейді пәтер иелері кооперативінің есепшісі. Нет, в котельной не работал плохо котел. Наурыз айы басталысымен адамдар күн жылыды деп ақша төлемей қояды. Сонан соң от жағуды тоқтатуға мәжбүр боламыз. Пәтер иелерінің жетекшісі жоқ, халықпен жұмыс істеу қиын. Жылу маусымына дайындық екі мәселеге келіп тірелуде. Бірінші, пәтер иелер кооперативінің жетекшісі жоқ. Екіншісі, жылыту қазандығын ауыстыру керек. Ал кейбір тұрғындар әуелі жылу берсін, сонан соң көреміз деп қырсығуда. Әкімшілік қызметкерлерінің айтуынша, жылыту қазандығы тағы бір маусымға шыдауы мүмкін. Дегенмен ауыстырса сенімдірек болады. Но жители здесь очень сложные. Бұл жерде тұрғындар қиындау. Біз оларға барынша көмектесеміз. Тек пәтер иелері жетекшісін сайласа ғана. Пәтер иелері кооперативінің жетекшісі жиі ауысады. Жаңа басшысын сайлағысы келмейді. Біз бір апта ойлануға уақыт бердік. Бір жетіден соң халықпен кеңесе отырып мәселені шешеміз деп ойлаймын. Мұнда халықтың берекесіздігінен пәтер иелері кооперативі басшысы тұрақтамайтын көрінеді. Күзетші болмағандықтан көмір де ұрланады екен. Халық ревизиялық комиссия құруды да ұсынды, бірақ ешқандай тоқтамға келе алмауда. Тұрғындар өздері бір жағадан бас бір жеңнен қол шығармаса, биылғы қыстың қақаған аязына қалай төтеп беретіні беймәлім. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мәдениет сарайында ашық есік күні өткізілді. Мәдениет ордасында тәлім алып жүрген жас өнерпаздар ата-аналарымен келген қонақтарға өз өнерлерін көрсетті. Шара барысында мекемеде жұмыс жасайтын үйірмелерге қатысу қызығушылық танытқандар өз балаларын сол ұйымдарға қатыстыруға мүмкіндік алды. Бұл кешке үлкен дайындықпен келген өнерпаздың бірі Аяулы Мамырханова. 11 жасар жеткіншек осыдан бір жыл бұрын осындағы би үйірмесіне келген. Содан бері талай жарыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленіп жүрген көрінеді. Ал бүгін ол қалыптасқан тәжірибелік машықтарын жиналған көпшілікке көрсетті. Мен бір жыл қатысып жүрмін, ансамбль «Жұлдыз». Маған осы үйірме өте қатты ұнайды. Ол жерде біздің мұғалімдеріміз де өте жақсы үйретеді. 500-ден астам баланы тәрбиелейтін мәдениет ошағында бүгінде 30-ға тарта үйірме жұмыс істеп жатыр. Атап айтқанда, хор, көркем сурет, вокал, би, шахмат тағысын тағылар. Үйірмелерге қатысамын деушілер саны жыл сайын көбейіп жатыр, дейді шараны ұйымдастырушылар. 2015 жылдағы әдет бойынша осы Кеншілер мәдениет сарайында ашық есік күні. Бұл ашық есік күні бүгін біз қаламыздағы осы өнерлі жастарды ортаға тартып, ортаға шақырып, әртүрлі саладағы өнер саласына оларды баулаймыз, тәрбиелейміз. 4 жастан бастап қабылдаймыз, жасқа ешқандай шектеулік қойылмайды. Дәстүрлі түрде өткізілетін ашық есік күні жылына 2 мәрте ұйымдастырылады. Осындай кештер жас балаларды өнерге баулуға көп септігін тигізеді, дейді жоба жетекшілері. Нұрлан Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымыздағы мәдени және орталық саябағында денсаулық фестивалі ұйымдастырылды. Аталмыш шараның басты мақсаты халықтың салауатты өмір салтын қалыптастыру. Орталық саябақтағы спорттық шараларға шамамен 5000-ға тарта халық жиналды. Фестивальді өткізуге денсаулық сақтау жастар басқармалары мен Жас Отан жастар қанаты және бірнеше мекемелер атсалысты.
Орталық саябаққа спортшылар, медицина мамандар және жастар жиналған. Спортшылар өз өнерлерін ортаға салып, шеберліктерін көрсетсе, дәрігерлер қызметтерін жиналған қауымға тегін ұсынды. Жастар да арнайы ұйымдастырылған спорттық шараларда белсенділік танытты. Президент халықтың жасын ұзарту қажет десе, саламатты өмір сүрудің кілті белсенді қимылда дейді дәрігерлер. Біздің өміріміздің ұзақтығы 80 жасқа жету керек. Ол үшін жаңағы спортпен, физкультурамен жұмыс істеуіміз керек. Ал енді өзіміздің қазақ айтқан дені саудың жаны сау, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейді. Елбасының тапсырмасымен президенттіктес барлық мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің арасында өткізіліп келеді. Бұл сынаққа дәрігерлер де қатысты. Онда қысқа және ұзақ қашықтыққа жүгіру, секіру, граната лақтыру, нысана көздеу, суға жүзу сияқты жеңіл атлетиканың 7-8 түрінен ұйымдастырылды. Бізде тест республикалық деңгейде барлық өңірде өткізіледі. 5 балдық деңгейде бағаланады. Қатысушыларға және жеңімпаздарға сыйлықтар тапсырылады. Шара аясында жиналған жұрт арнайы дәрігерлік қызмет орындарында өздерінің денсаулықтарын тегін тексертуге мүмкіндік алды. Көпшілік мерекелік шараны кешке дейін қызықтады. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионаты Қарағандыда басталды. Бұл жолы Теміртау командасы Петропавлдың құлагерімен Металлургтер шаһарындағы мұз айдынында кездесті. Қала әкімі Ғалым Әшімовтің алғы сөзімен басталған сайыс тартысты өтті. Екі жақтың сайыпқырандары мен бапкерлерінің нұсқауымен аянбай тартысты. Алғашқы есепті жерлесіміз Филипп Святын ашты. Команданың ерекше дайындығы, жанкүйерлердің ерекше қолдауы болар, теміртаулықтар 6-4 есебімен жеңіске жетті. Ал Шахтер командасы теміртаулық Болатты тізе бүктірді. Жолдастық ойын нәтижесі қарағандылық команданың үлесіне тиді. Болатпен кездесу кеше Шахтер стадионында өткен болатын. Ойын басталысымен-ақ алаң иелері тартысты әрі тыңғылықты ойын көрсетуге тырысты. Допқа иелік ету қарағандылық команда үлесіне тиіп отырды. 6-1 көрсеткішімен өткізілген ойында 1-3 голды Максим Фишук салса, 2 голға Топчагич, Финонченко 1 голмен команда ұпайын еселетті. Ал осы аралықта теміртаулық ойыншыда үлкен ойын өрнегін көрсетіп, қақпаға көздеген добы діттеген жеріне жетті. Бұл ойын кеншілер командасы үшін жаттығу ретінде болды дейді Қуаныш Ермеков. Жартылай қорғаушы алдағы болатын матчтарға тыңғылықты дайындалып жатқанын айтады. Очень интересный соперник. Хороший команда. Болат өте мықты қарсылас команда. Бірінші лиганың үздігі. Бұл матч жолдастық ойын ретінде болған соң барлық командалар өз қарқынын чемпионатқа сақтайды. Ал қазір олар бар күшін бұл ойынға жұмсамайды. Біз қазір алдағы болатын ойындарға жаттығу дайындықтарын үдетіп жатырмыз. Теміртаулық аяқ допшыларды үлкен нәтижелік көрсеткішпен тізе бүктірген кеншілер командасы 13 қыркүйек күні Қазақстан чемпионаты аясында талдықорғандық Жетісу командасын өз алаңында қабылдамақ. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге дейін ақпараттар легі осындай болды. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.